Тамыздың 20 мен 29 күндері аралығында Семейде айыппұл төле және алимент төле акциясы жүріп жатыр. Оны қалалық прокуратура, сот орындаушылары мен ішкі істер департаментінің өкілдері бірлесіп ұйымдастырған. Бүгінде қаламызда әкімшілік айыппұлдардың жалпы көлемі 100 миллион теңгені, ал алимент төлеуден жалтарып жүрген борышкерлердің берешегі 103 миллион теңгені құраған. Сондықтан қалалық прокуратура тарапынан бұл азаматтар әкімшілік, ал алименттерді мүлдем төлемеген азаматтар қылмыстық жауапқа тартылады. Қылмыстық жауапкершілікке тарту мына алиментке байланысты қазіргі таңда 45 құжат жіберілді. Қылмыстық жауапкершілік қазіргі таңда ол шара сотқа дейінгі іс-шара қарастырылуда. Былтырғы жылмен салыстырғанда, қазіргі жылмен салыстырғанда пайыздық мөлшерімен бойынша азайды деп есептеуге болады. Өйткені әкімшілік шаралар қолданылғаннан кейін өздері жаңағы балаларына айыппұлды төлей бастады. Қалалық прокуратура қызметкерлері, жеке сот орындаушылары мен тәртіп сақшылары борышкерлерге қатысты қатаң шаралар қолдануға мәжбүр. Мойнындағы айыппұлды төлеуге асықпай жүрген азаматтарға қатысты 45 құжат сотқа жіберілген. Қазіргі таңда алимент төлеуден жалтарып жүрген, сонымен қоса жол көлік ережесін бұзып әкімшілік айыппұлды төлеуден жалтарып жүрген бірнеше Семей қаласында борышкерлеріміз бар. Айыппұлды төлеуден жалтарған қазіргі таңда бірнеше шаралар қолданылды. Сонымен қоса жаңағы Қазақстан Республикасының аймағынан шығаруға тыйым салу, автокөліктерді ақылы тұраққа қою, автокөліктерге арест қою, не болмаса жаңағы жеке шоттарына сүлгі салу, тағы басқа сот орындаушыларымен бүкіл шара қолданылып жатыр. Семей тұрғындарына хабарлап бір ескертетін жайт, айыппұлдарын уақытта төлесін деп айтамыз. Рейд барысында алимент төлеу бойынша борышкерлердің тұрғылықты мекенжайларын жиі ауыстыратындықтары анықталды. Владимир Рустам Шаукатович. Здесь проживает? Нет. Прописан ты здесь? Нет, не прописан здесь. Айта кетерлігі, мұндай акциялар үнемі ұйымдастырылып тұрады. Оның аясында өкілетті органдар мен сот орындаушылары берешегі бар азаматтардың жылжитын және жылжымайтын мүліктерін жеке шотына тыйым салу сынды түрлі қаржылық шектеу шараларын қолдануға құқылы.